біз кейде шындық деп қабылдайтын нәрселер бар, бірақ олар өмірімізді артқа тартып тұрған өтіріктер болуы мүмкін. Бүгін мен сіздерге барлығы сеніп жүрген 5 өтірік жайлы айтатын болам. Бізде ең соңғысы ең қауіпсізі. Сәлем достар, қалдарыңыз қалай? Бүгінгі видеода мен Назерке. Достар, алдағы сіздердің жаңа жыл болып кеткен болса да енді тағып отырмын. Ал сіздер осы видеоны до конца көріңіздер. Ал біз видеоны бастаймыз, кеттік. Достар, бізде ең бірінші өтірік: дипломсыз адам ештеңеге жетпейді. Достар, бұл негізі диплом алып, диплом керек болады. Достар, диплом керек болады, дипломды алу керек. Бірақ бізде диплом еш нәрсеге қол жеткізбейді. Мына кәдімгі сөзді талдасақ, дипломсыз адам ештеңеге жетпейді. Бұл бізде кішкентай кезімізден бастап осыны миымызға құйып келеді. Сен оқымасаң бірдеңе. Достар, негізі адамның оқуы әрине важный нәрсе, бірақ қолында диплом болмаса сен ешнәрсеге жетпейсің деген қате ұғым. Тағы да айтам, бізде оқымасаң адам болмайсың деген ұғым да ол бізде әрине. Достар, бұл қате ұғым. Достар, айта кетейін, әрине оқымасаң да сендер биік дәрежеге жете аласыңдар. Ал шындығына келгенде диплом тек қана бізде құрал. Яғни 4 бұрышты тек просто так құрал. Ол бұлай кейін біздің сандығымызда жатады, сандықта жатады. Үйленгенсің, білмеймін, бала-шаға болғансың, білмеймін, сандықта жатады. Просто так диплом ол бізде құрал. Бірақ кепіл емес, яғни диплом сіздерге өмірлерде кепіл бермейді. Просто так құрал. Просто так құрал ретінде қараңыздар. Қазір бізде дағды, тәжірибе, өзін-өзі дамыту маңызды. Себебі сіздер дағдыланып, яғни де өз-өздеріңізді дамытып, әр нәрсеге маңызды түрде жете алсаңыздар, дипломның үлесі бұл жерде болмайды. Мысалға, жарайды, сіздерде 3 диплом болды дейік, 2 дипломдарыңыз болды дейік та, бірақ сіздердің қанша дипломдарыңыз болса да, сіздер өздеріңізге ұнайтын, өздеріңізге көп ақша әкелетін жұмысқа тұрған жоқсыздар. Неге? Өйткені сіздер, білмеймін енді, дипломның маңыздылығы бұл жерде жоқ. Өйткені дипломыңыз бар болғанымен сіз дұрыс өзіңізге ұнайтын жұмыс тапқан жоқсыз. Бұл жерде диплом рөл ойнамайды. Жұмысыңызда диплом ойнамайды. Тек қана сіздер оқыды деген тәжірибе бұл. Бұл адам оқыды, дипломы бар деген тәжірибе. Көп дипломың бар екен, сен жұмысқа тұрасың деген сөз емес. Көп адамдар дипломы, қанша дипломы болса да жұмыссыз, яғни жұмыс істемей, жұмыссыз, теңізірек деп жүр. Ал бұлай маңызды түрінде айтатын болсақ, көп адамдар бізде интернет арқылы табыс табады. Яғни бізде көріп тұрғандарыңыздай блогерлер көп. TikTokта, Instagram, YouTube көп бізде блогерлер. Блогерлердің бәрі әрине интернет арқылы табыс тауып жатыр. Жалпы қарапайым адамдардың өзі TikTok жерде отырып алады да, лайк бас, тіркел, бірдеңе білмеймін енді, батыл ойнаса болды, жеңілсе болды, подарка атады оған адамға ше. Достар, подаркының өзі TikToktан келіп отыр. Достар, көрдіңіздер ма? TikToктың өзіне де табыс әкеледі қарапайым адамдарда. Бұл өте керемет тәжірибе. Просто так интернет арқылы үйде отырып сіздер жұмыс істеп табыс тауып жатсыздар. Қарапайым адамның өзі сондай, блогерлер тұрмақ. Достар, қорытындылай келе, диплом сіздерді анықтамайды. Мені диплом анықтайды, мен болашағыма диплом әсері бар. Қате ұғым. Сіздердің болашақтарыңызды сіздер просто так өздеріңіз не істеп, не ізденіп, солай ғана құра аласыздар. Анықтайтыны сол сенің не істей алатының. Сіздің не істей алатыныңыз, сіздің не тәжірибеге, не маңыздылық, не қандай тәжірибеге маңыздылығыңыз бар, соның бәрі сіздердің өздеріңіздің не істей алатындарыңызға байланысты. Күшеніп тұрып айтсам да, достар, ұғып алыңыздар. Бізде екінші өтірік, ол бізде ақша бақыттың кілті. Жалпы талдасақ, ақша болса бәрі болады деп ойлаймыз. Жоқ, достар, қате ұғым, ол да қате ұғым. Ақша болса бәрі болады деген қате ұғым. Сіздер өздеріңіз еңбектеніп, мысалы сіздер үй салатын болсаңыздар, оны еңбекпен істеп, ақша мақұл енді, материалына ақша кететін шығар енді, бірақ
емектеніп істейсіздер ғой. Оның семьясын қоясыздар, білмеймін енді, фундамент, в общем, не қоясыздар білмеймін. Вот, ремонтты өздеріңіз істейсіздер. Вот, бұның өзі еңбек. Вот, ақша бұл жерде рөл ойнамайды. Тек ақша сіздердің үйдің ремонтының материалына ғана кетеді, ал былай оның бәрін өздеріңіз ремонттап істейсіздер. Вот, сол себепті ақша болса бәрі болады деген ұғым қате ұғым. Вот, соны сіздер миларыңызға сақтап алыңыздар. Тек бәрі еңбекпен, теңбекпен келетін болады. Еңбек бар жерде жеңбек бар. Бай болсаң, уайымың жоқ сияқты. Достар, әрине бұл біз ойлаймыз ғой, енді байлардың өмірлері рахат, ақшалар тасып жатыр, оларда уайым қайғы жоқ деп. Жоқ, достар, уайым қайғы бар. Неге? Себебі адамбыз ғой, енді біз адамбыз. Адамда депрессия, в общем, стресс, вот соның бәрі уайымнан келеді емес пе? Вот, байлардың өзі уайымдайды. Байлардың өзінде де проблема бар. Сол үшін ол адам бай екен, ол адамның ақшасы тасып жатыр екен, ол значит бай деп ойлау, достар, қате ұғым. Ол значит ешнәрсені ойламайды, стресске түспейді, депрессияға болмайды деген қате ұғым. Оны алып тастаңыздар. Сіздер өздеріңізде бай бола аласыздар. Сол адам сияқты. Тек қана сіздер еңбектенулеріңіз керек. Вот, еңбектенсеңіздер, сіздерге ақшада беріледі. Яғни ақшада түсетін болады деген сияқты. Вот, еңбектену керек. Еңбектің бәрі жеңбек деген сияқты. Ал шындығына, яғни шындық айтатын болсақ, ақша бізде жайлылық береді, бірақ бақытты сатып алмайды. Яғни сіздер ақшаларыңыз мақұл, каспияларыңызда ақшаларыңыз тасып тұр. Вот, ол жайлылық. Ақша тек жайлылық беріп тұр сіздерге, бірақ сіздердің бақыттарыңызды сатып алмайды. Әрине бақыт деген ол сіздердің отбасыларыңыз, сондай нәрсе ғой, отбасыларыңыз, ұжымдарыңыз, достарыңыз деген сияқты. Вот, тек қана ақша бізде жайлылық. Сіздерге тек қана жайлы түрде ғана беріліп тұр бұл ақша. Тек бұл бақытты әкеп сатып алып, әкеп сіздерге беріп тұрған жоқ. Тек қана жайлы нәрсе ақша бұл. Сол үшін менің ақшам бар, мен бақыттымын деп ойламаңыздар. Тек қана ақша бұл просто так жайлылық қана беріп тұр. Ал бақытты өздеріңіз құрап аласыздар енді. Отбасыларыңызға подарка беріп деген сияқты, отбасыларыңызбен бірге көңіл көтеріп, бірге отырып деген сияқты. Вот соның өзі бізде бақытты сәттер, бақытты нәрселер. Ал бізде мақсатсыз, тыныштықсыз адам бай болса да бос. Яғни сіздерде мақсат болмаса, сіздер қанша бай болсаңыздар да, сіздердің ақшаларыңыз мақсат жоқ жерде рөл тағы да ойнамайды. Вот, естеріңізде болсын, әр кезде, әр күн сайын сіздерде мақсат болу керек. И ол мақсатты сіздер орындай алуларыңыз керек. Вот, сол кезде ғана сіздерге ақша кішкене рөл ойнайды. Әрине, мақсаттарыңызға мысалы мен штатив алам десеңіздер, вот, штативке енді ақша кетеді. Вот, сол кезде ақша, ол кезде енді айтайын, енді рөл ойнайды. Ал бұлай мақсаттарыңызда просто так ақша рөл ойнамайды. Ал достар, бізде ой салу, яғни сіздерге ақша жоқта, әрине ақшамыз жоқ болса проблема ғой. Вот, ақша жоқ бізде проблема, вот, ақшаны қайдан табамын деген сияқты. Стоп, достар, стоп депші. Достар, ақша жоқ, ол проблема. Ақша жоқ бізде проблема. Ақшаны қайдан табамын, ақшаны қалай істесем болады, ақшаны қалай құрсам болады. Достар, не болды, достар? Просто так бұл өмір. Ақша бар, ақша кетеді, ақша бар, ақша кетеді. Вот, ақша жоқ менде деп олай қатты проблема ұстамаңыздар. Ақша жоқ проблема шығар, бірақ ол проблеманы асабатты миларыңызға тоқып, мен енді не істеймін деп қаңқылдамаңыздар. Неге қаңқылдайсыздар де? Просто так менде Алла қаласа ақша болады. Бұл просто так бұл менің сынағым. Просто так менде ақша жоқ, бұл просто так маған сылақ деп қабылдаңыздар. Ақша жоқ менде, вот соның өз проблема деп уайымға қатты салынбаңыздар. Тіпті сіздердің ақшаларыңыз, яғни бәрі бар болса да, сіздердің ремонттарыңыз күшті, үйдің ремонты күшті, бәрі бар, бәрі чеки болса да, сіздерде басқа проблемалар шығады. Яғни басқа проблемалар деген қалай айтсам болады, ол жұмыс жағынан, сабақ жағынан, вот, бәрі чеки болғанымен басқа проблемалар сіздерді күтіп тұр. Яғни бұйырса шығады деген сияқты. Вот, сол үшін
особо қатты ақша, бақыт, бірдеңеде сірдеңе өйтіп қатты уайымдамаңыздар. Достар, бізде үшінші өтірік әлеуметтік желідегі өмір шынайы қате достар. Достар, көп адамдар енді активный болсын, активный болмасын өмірлерін керемет қылып әлеуметтік желіге салып қояды, немесе салғысы келеді. Бірақ әрине достар, бұл просто так адамның контенті, адамның просто так видеосы. Сіздер ол видеоны көріп, мына адамның өмірі кайф екен, мына адам бай екен. Жоқ достар, бұл просто так контент видео. Ол тек өмірдегі шынайылықты әкелмейді. Яғни ол адам өмірде басқаша, яғни үйі басқаша болуы мүмкін. Үйі бағып жатыр, ал видеода үйі жинақы болуы мүмкін. Вот достар, интернеттегі камерадағы өмір, экранның өміріндегі шынайы өмірдегі өмір басқаша. Сондықтан экрандағы өмірге сеніп қалмаңыздар. Бізде талдасақ, TikTok, Instagram, вот екі приложение бізде ең атақты, ең танымал. Вот сол екі приложениядағы идеал өмір ол просто так экранның ішіндегі идеалдығы. Яғни бұл просто так ол адам түсіреді, әдемі қылып монтаждайды, чики қылатшы. Мен осы адамға осылай істеп жатырмын, мен сияқты бай болыңыздар. Стоп достар, стоп тағы да. Просто так ол адамдар сіздерді алдап жатыр. Оның өміріндегі, шынайы өміріндегі нәрсе ондай емес. Ол адамға шынайында былай айтқан кезде пофиг. Экранның ішіндегі күлкі, саяхат, байлық, адамның күлкісі, саяхаты, байлығы бәрі өтірік. Просто так ол шынайы өмірде олай саяхаттап, олай білмеймін енді достар, барынша интернетке салуға тырысады. Өйткені барынша интернетке салу үшін ол саяхаттап келеді. Саяхаттап келгенін біз көреміз, қызғамыз. Мен де саяхаттасам қалай болады екен? Мен қашан өйстіп саяхаттаймын деп. Вот, сіздерде осылай, сіздерде бір-бірлеріңді салыстырасыздар. Сол үшін іштегі нәрсеге олай қатты сен пысық екенсің, сен үйің тап-таза, сенің үйің керемет, менің үйімде осылай болса екен. Стоп, достар. Бұл просто так идеал өмір. Өйткені қанша дегенмен адам әлеуметтік желіде басқа, шынайы өмірде басқа адам болуы мүмкін. Мысалы, әлеуметтік желіде ол идеал ретінде, идеал өзінше бір керемет адам болса, ал шынайы өмірде ол қарапайым, жуас, сондай адам болуы мүмкін. Ол адамға қатты сенім артып керек емес достар. Ол үйге де, жұмыстарға да оңай өздеріңіз жете аласыздар. Тек қана тырысуларыңыз керек. Просто так бұлай шындығына келген кезде ол видеоның бәрі әрине монтаждалады. Просто так монтаж. Бұлай кадр артында шаршау, стресс, жалғыздық бар. Яғни олар кадрда шаршап, олай стресс қуып, жалғыздықпен істемейді ғой. Вот кадр алдында олар бір керемет өздері күшті санайды, кәдімгідей бір чувствуймын, мен кереметпін деп. Вот кадр артында олар шаршайды, стресске түседі. Тағы да жалғыздығы бар, жалғыз қап қалады деген сияқты. Вот камера алдында басқаша, камераның артында басқаша адам. Вот мына жерде ең маңызды, ең важный ой ол интернеттегі экранның ішіндегі өмірді сіздер өздеріңіздің өмірлеріңізбен салыстырмаңыздар. Барлық адамның өмірі даже бірдей. Тек қана сіздер тырыссаңыздар, сол адам сияқты басқа адамға бір үй беріп, басқа адамға ақша аударып деген сияқты интернетте жүреді ғой. Менің осы достарыма тіркелсеңіздер, Инстаграмнан мен сіздерге 20 000 теңге аударамын. Дайректке өздеріңіздің каспи номерлеріңізді жазып кетіңіздер деп. Достар, вот, сіздер өздеріңіз де айта аласыздар. Просто так сіздер подписчик жинап, осылай влог түсіріп деген сияқты сіздер осылай еңбектенулер керексіздер. Осылай еңбектенсеңіздер, сіздер де Алла қаласа осылай бір адамға үй сыйлап, бір отбасыға ақша аударып, басқа блогерлер сияқты сондай болуларыңыз әбден мүмкін. Тек қана тырысыңыздар. 4-ші өтірік, барлығы мені қолдауы керек. Достар, вот, бұл да қате, оғам қате, өтірік, барлығы мені қолдауы керек. Вот, осы сөзді біз талдасақ,
біз түсінуді күтеміз, яғни біздің түсінгенімізді қалаймыз, бірақ әрине халықтың 1045 халықты түсіндіру қиын. Кейбіреуі түсінсе, кейбіреуі түсінбейді. Вот солай болғандықтан көбісі сіздерді қолдамауы мүмкін. Жартысы қолдап, жартысы қолдамайды. Вот барлығы мені қолдауы керек деген ұғым, бұл қате ұғым. Өйткені бізде қолдамаса, біз ренжиміз. Егер қолдамаса, бұл кісі мені неге қолдамады, бұл кісілер неге мені жақтыртпады деген сияқты. Достар, остановись, бейби достар. Біз бүкіл адамға ұнауға біз міндетті емеспіз. Ал достар, шындығына келгенде, әркімнің өз өмірі бар. Әркімнің өз өмірі бар болғандықтан, сіздің өміріңізге бір адам қызығатын болса, екінші адам сіздің өміріңізге қызықпайды. Өйткені өзінің өмірі бар, өзінің жүріп жатқан жері бар деген сияқты. Вот сол үшін сіздің контентіңізге екінші адам қызықпаса, бірінші адам қызығады. Вот достар, сол үшін әркімнің өзінің жеке дара өмірі бар. Бір контентіңіз үшін, сіздің бір видеоңыз үшін ол қаншама уақытын алып, турасың алдыңызға келіп отырып, сізді тыңдамайды ғой. Вот, сіз просто так мені бәрі қолдасын десеңіз, просто так сіздер осылай видео түсіріп, осылай камера алдына шығып, осылай адамдардың бәрін, достар, тыңдата алуларыңыз керек сіздер. Тағы да бізде шындық, сенің арманың ол сенің жауапкершілігің, яғни сен арманға жете алуың, яғни сіздердің армандарыңыз орындалуы, әрине ол орындалуы өздеріңізге байланысты ғой. Вот, армандарыңызға жете алуы бәрі ол сенің просто так жауапкершілігің. Мен осы арманға жете алам ба, жете алмайым ба деп осылай отырып қалмауларыңыз керек, сіздер достар. Сіздер жауапкершілікпен, әр арманға жауапкершілікпен қарауларыңыз керексіздер. Мен осы арманды орындаймын. И вот орындап тастадым. Вот бұл менің жауапкершілігім деп бір күні айтатын боласыздар. Просто так оған жауапкершілікпен, кәдімгідей бақылап, кәдімгідей зерттеп, кәдімгідей түсіріп, яғни мысалы влог болса армандарыңыз, сол влогты түсіріп істеулеріңіз керексіздер. Сол арманға қол жеткізулеріңіз керексіздер. Тіпті сіздің арманыңызға сын айту мүмкін. Бірінші сен дұрыстап сөйлеп алшы, қайдағы арман, қайдағы влог. Құдай салмасын, сен дұрыстап сөйлей алмайсың ғой, сен сақаусың ғой деп, сенің арманыңа кір келтіретін адамдар болуы мүмкін. Мән берме. Қалай сөйлеуге жетіле аласың, солай сөйлей бер, достар, сөйлей беріңіздер. Біреудің хейтеріне, біреудің айтқан сөзіне бола, сіздер армандарыңызды құр босқа болды, мен орындамайым, кете берсінші, болды, менің арманым басқа жаққа деп олай істемеңіздер. Даканса деп қалыңыздар. Бізде бір интернеттен алынған күшті сөз бар. Сені ешкім қолдамағанда да өз-өзіңе тірек болуды үйрену нағыз күш. Яғни сені ешкім қолдамаса да, сен просто так өз-өзіңе тірек болып, тіреліп, кәдімгідей бір нәрсеге қадалып деген сияқты. Вот, соның өзі бізде нағыз күш. Өз-өзіңе просто так сен тірек бол. Просто так тірек бол өз-өзіңе. Сені ешкім, даже бір адам болсын қолдамаса да өз-өзіңе просто так тірек бол. Вот, оның өзі айтып жатқандай нағыз күш. Өз-өзіңе тірек болудың бір мысал ретінде айтатын болсам, мысалы бір адамға не ұнайды, не ұнамайды білмейсің, сен блогерсің. Түсіре бер, достар. Өйткені бұл түсіре берулеріңіздің өзі, ешкімге қарамай түсіре берулеріңіздің өзі, өз-өздеріңізді тіреп тұру, яғни өз-өздеріңізге тірек болу. Вот, достар, оның өзі бізде өз-өздеріңізге тірек. Достар, бізде ең соңғы өтірік, яғни 5-ші өтірік, бағана айтқанымда ең қауіпті өтірік. Кейін бастаймын, әлі уақыт бар. Бәрі айтатын сөз ғой, кейін бастаймын. Әлі менің уақытым бар ғой, мен әлі жаспын ғой. Мен әлі карт еген жоқпын ғой. Достар, сіздер карт емесеңіздер де, ерте болсаңыздар да, кішкентай болсаңыздар да бастауларыңыз керексіздер ерте. Кейін бастаймын, әлі уақыт бар. Ертең келесі ай, келесі жыл. Вот, уақыт тез болғандықтан айға да, келесі күнге де, келесі жылға да сразу өтіп кетуі мүмкін. Сіздер даже келесі бастаймын деген сөздеріңізден өкініп қалуларыңыз мүмкін. Шындығына келетін болсақ, бізде идеал уақыт болмайды.
кейін деген ол әрекетсіздік, яғни сіздер идеал уақытты сіздер бағаламайсыздар. Әр адамда идеал бір керемет уақыт та жеп болмайды. Қарапайым уақыттың өзін біз құр босқа кейін бастаймын, әлі уақыт бар ғой деп қарапайым уақыттарымызды просто так жіберіп жатырмыз. Кейін уақыт бар, кейін деп сөйтіп уақыттарымызды жіберіп жатырмыз. Кейін деген ол әрекетсіздік, яғни сіздер кейін деп әрекетсіздік жасап, әрекет етпей просто так кейін деп кейінге қалдырып жатсыздар. Әрекетсіздік болмағаннан кейін сіздердің уақыттарыңыз өтеді. Одан кейін өкінесіздер, мен осы жылы, осы айда, осы күнде неге осылай істемедім деп өкінесіздер. Просто так сіздер кейін демей, әзірден бастап түсіре беріңіздер. Любой нәрсені, любой контент, білмеймін, сіздер болашақ блогерсіздер ма, білмеймін ғой енді. Болашақ блогерсіздер ме, білмеймін, түсіре беріңіздер. Әзірден бастап. Просто так ой салған кезде, ой салу болса, кәдімгі адамның миында ой салу, яғни миымыздың өзі бүйтіп айтады бізге, бір жылдан кейін сол кезде бастағанда деп өкініп отырма деп айтқанның өзінде сіздердің ойларыңыз кейін деп по-любому айтып тұрады. Ойларыңызды емес, тек қана жақсы ақылды миларыңызды тыңдаңыздар. Қазірден әрекет істеңіздер. Әрекет бар жерде береке бар. Осындай шындықтар, яғни адамның көзін ашатын видеолар керек болатын болса, менің арнама қазір дәл қазір жазыл. Ал келесі видеоға дейін саламатты болыңыздар. Аман сау, саламатты.